Бағдарламаның бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Армыстар эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Күллі мұсылман жұрты кешеден бері қасиетті құрбан айтты тойлап жатыр. Семей жамағаты да көппен бірге қасиетті мейрамды тойлауды. Биылғы жылы Құрбан айт 11-ші мен 13-ші тамыз аралығында тойланатын болады. Күні кеше қасиетті мейрамның бірінші күні болды. Құрбан айтта қой, ешкі, сиыр және түйе, яғни төрт түлік малды құрбандыққа шалу міндет. Ораза айт сияқты осы үш күн әрбір мұсылманның есігі кез келген қонақтарға ашық болуы тиіс. Ислам әлемінің мұсылмандардың ең ұлық мерекелерінің бірі Құрбан айт мерекесі баршамызға хайырлы құтты болсын. Осы қасиетті айт мерекесінде шалынып жатқан құрбандарыңызды Алланың разылығы үшін Аллах Тағала өздерге ғана сауаптан жазсын. Қасиетті құрбан айт мерекесі Аллах Тағаланың мұсылман әлеміне берген үлкен сыйы. Бұл айтта мұсылмандар құрбан шалып, сол құрбанның пайғамбарымыз Мұхаммед әлейхиссалам аққан қандар мен құрбан иесінің соны шаңырағының басына келетін бәле жаланы тойтарып, қателік күнәларын кешірілетінін сүйіншілейді. Және де құрбан үстіндегі қаншама қыл болса соншалықты Аллах субханаһу ва тааля сауап жазатынын желінген кезде сол еттің әрбір жұтымына мұсылмандарды құлдықтан азат ететіндей сауапқа кенелтетінін ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге сүйіншілейді. Сол үшін осы қасиетті құрбан айт мерекесі барша мұсылмандарға үлкен мейрам. Құрбан айтты адамдар ескі реніштерін ұмытып бір-бірін кешіруі керек. Бұндай кездегі жасалған барлық дұға, қайырлы істердің сауабы бірнешесе артады. Бұл туралы деректер барлық жерде кездеседі. Бүгінгі қасиетті күні көптеген қала тұрғындары мешітке ағылып келуде. Барша семей тұрғындары, баршаларыңызды келіп жеткен құрбан айт мерекесімен құттықтаймын. Баршаларыңыз семьяларыңызға бақыт, отбасыларыңызға табыс тілеймін. Осындай мерекеден мерекеге жете берейік. Алла разы болсын, баршаларыңыз аман болыңыздар. Мына қасиетті құрбан айт мерекесімен осы қасиетті Семей жерінде 45 жылдық кездесуге келіп тұрмыз. Барлық халқымызды Семей, әсіресе осы қасиетті Семей жерінің халқын, жерлестерімізді, туған туыстарымызды құрбан айт мерекесімен құттықтаймыз. Айт мерекесі құтты болсын. Осы қасиетті айда барлық тілеген тілектеріңіз қабыл болып, жасаған барлық жақсы істеріңізге Алла риза болып, Алланың разылығында болайық. Сіздерге тек қана денсаулық, бақытты ғұмыр, отбасыларыңыз аман болып, айттан айтқа аман есен жете берейік. Құрметті қазақ елі, киелі міне Семей қаласына келіп тұрмыз. Құрбан айт қабыл болсын, барлықтарыңызға жақсылық демін, не нәрсе жақсылықпен аяқталсын. Семей жамағаты да барған сайын дінімізге деген көзқарасы жақсы жаққа қарай өзгеріп келеді. Мешітке келушілер саны барған сайын көбеюде. Бұл әлбетте еліміздің тәуелсіздігінің арқасы дейді барша қазақстандықтар. Ергет Тілеуқұл, Ақыл Рахымжан, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Медбикелер енді баланың физикалық денсаулығын ғана емес, психологиялық дамуын да қадағалайтын болады. Осы мақсатта медбикелер арасында тренинг өтті. Семей қаласының жедел медициналық жәрдем станциясының базасында 3 күндік медициналық курстар ұйымдастырылды. Олар клиникалардың бас дәрігерлері мен орынбасарларымен және аға медбикелер үшін өткізілді. Жаттықтырушылар жоғары санаттағы дәрігерлер. Біз баланың қамы үшін команда құрып, балаларға көмектесеміз. Бұндай қиындық туындағанда бастысы ата-анаға көмекте көрсетуіміз қажет. Себебі бала сөйлемеген кезде бұл міндетті түрде ауыр диагноз емес. Оны кішкене жаттықтырып, сөйлетуге үйретуге тырысамыз. Балаға махаббатты әкесі тарапынан білдіруге болады. Отбасылық медицина мамандары біздің ақыл-ойды ескере отырып, әкелер жауапкершілікті аналарға жүктейтінін айтады. Дәрігерлердің міндеті отбасындағы тепе-теңдікті қалыптастыруға және баланың психологиялық дамуындағы қиындықтардың алдын алуға көмектеседі.
В дальнейшем она посещает семьи. Бұл отбасыларға олардың қоғамға қосылуына кедергілерді жою үшін. Осы отбасыларды балалар зорлық-зомбылыққа шырамау үшін өз-өзіне қол жұмсамауды болдырмау. Осы баланың өз мүмкіндігін жету үшін, яғни ата-аналардың өздері осы мүмкіндікті беретіне көмектесу үшін бәріміз бір командақ болуымыз керек. Біздің білікті патронаж қызметкерлерімізге алғысымыз шексіз. Осында жаттығулар ақпан айынан бастап өткізіліп келеді. Семейде патронажды мейірбикелер, дисфункционалды отбасылармен және жүкті әйелдермен жұмыс жасайды. Бұл топты дайындаған әлеуметтік қызметкерлермен, психологтармен және емханалар басшыларымен толықтыру керек. Қарым-қатынас дағдыларына бұл тренингте басымдық береді. Бұл ата-аналарға көмектесудің алғашқы қадамдары. Ергелді оқу Ақыл Жарақым Жан Марат Сағымбаев ТВК Алтарнасы. Наурыз Сити Март сауда үйінде жаңа лидер киім дүкенінің ашылу салтанаты өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Лидер дүкені бұл киімнің, мектеп формасының, аяқ киімнің және ойыншықтардың үлкен ассортименті. Дүкеннің ашылуына орай Наурыз сауда үйімен бірлесе отырып, мектепке жол атты республикалық акциясына қатысып, номер 28-ші мектебінің көп балалы отбасыларына алдағы оқу жылына қажетті нәрсені жинауға көмектесуге шешім қабылдады. Спонсорами была оказана помощь. Мектепке жол науқаны басталып, мектеп әкімшілігі қиын жағдайға тап болған отбасыларға көмек көрсету жұмыстарын ұйымдастырды. Осы уақытқа дейін олар демеушілерді іздеді, және осы сауда үйі бізге көмекке келіп, 15 отбасына көмек көрсетті. Кеңсе тауарлары мен мектеп формасын алуға барлық жағдай жасады. Жаңа оқу жылы басталуға таяғандықтан баладарға киім іздеп келіп едім. Магазиннің ашылуы болып жатыр екен. Салтанатты ашылуға қатысып тұрмын. Осындай үлкен халыққа жайлы дүкен ашқан үшін осы дүкеннің басшыларына рахметімді айтам. Мұнда оқушыларға лайықты арзан бағада киімдер өте көп екен. Енді сапасы да жақсы, біз халыққа да қолайлы, сондықтан осындан келіп товар алғалы тұрмын. Айта кетер жайт, лидер киім дүкені Бауыржан Момышев 34-а мекен жайы бойынша орналасқан. Дүкеннің жұмыс уақыты таңғы 8-ден түнгі 11-ге дейін. Біздің дүкенде мектеп формасымен қатар қарапайым киімдер, аяқ киім, ойыншықтар бар. Бұның барлығы семейліктер үшін арзан бағамен ұсынылады. Сатылатын киімнің сапасы ерекше, ал ойыншықтар болса әр жастағы балалардың жүрегін бірден жаулайды. Ергелді Тілеуқұл, Ақыл Жарақым Жан Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Естеріңізге сала кетсек, бағдарламамыздың бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мырышпен қапталған метал жабытқыш Супер Монтерей профилімен. Супер шатырларға арналған анағұрлым кең таралған материал. Тек Аңса жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде. Батыс өнеркәсіптік торабы 49. Телефон 30-20-59. Супер Монтерей. Супер метал жабынқыш. Осы сенбіде қала тұрғындары бірге Таза Қазақстан экологиялық акциясына белсене қатысуда. 9 мыңнан астам қала тұрғыны бейбітшілік аралы мен Ертістің оң және сол жағалауында аспалы көпір маңын қоқыстан тазартты. Акцияға қаланың тазалығына немқұрайлы қарамайтын жандар қатысты. Нәтижесінде еріктілер 197 тонна қоқыс жинады. Естеріңізге сала кетсек, акция су қоймаларының жағалау аймақтарын қоқыстан тазартуға және халықтың экологиялық мәдениетін дамытуға бағытталған. Семейде футболдан Қазақстан чемпионаты 1-ші лигасы 16-шы турының орталық матчы өтті. Шығыс Қазақстан облысының Алтай командасы Ақтаудың Каспиін қабылдады. Ойын бастала сала қонақтар басымдықты өз қолдарына алып. Ойынның 5-ші минутында Айдос Тәттібаев қапталдан көтерілген допты қақпаға тура бағыттап есеп ашты. Алтай ойыншылары бірінші таймда да, екінші таймда да үлкен қысым көрсеткенмен қарсылас қақпасының кілтін таба алмады. Алтай 38 ұпаймен жеке дара көш бастаса, Каспи 34 ұпаймен екінші орында. Келесі кездесуін Алтай сырт алаңда талдықорғандық Жетісудың жастар құрамасына қарсы өткізеді. Ергелді Тілеуқұл, Ақыл Жарақым Жан, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы.
Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше. Бағдарламаның бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.